Қайырлы күн өткенін ескеріп, бүгінін бағалап, болашағын бағамдайтын әлеумет. Араға күн салып, өздеріңізбен төл арнаның тікелей эфирінде қайта қауышып отырмыз. Бағдарлама тізгінінде мен Аяжан Қайратқызы, өздеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Бүгін сейсенбі, маусым айының 14-ші жаңасы. Сейсенбіде ойға алған жоспарларыңыз оңынан орындалып, бастаған ісіңіз берекелі болсын дейміз. Ал біз әдеттегідей ән тарту қабыл алыңыздар. Күн нұрлы болсын көрермен, тікелей эфирдегі бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін 14-ші маусым бүкіл әлемдік қан донорларының күні. Айтулы дата адамзаттың өміріне араша донорларға алғыс білдіру күні ретінде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бастамасымен белгіленген. Елімізде қан ауруына, онкологиялық дертке шалдығатын адамдар саны соңғы кезде көбейіп барады, өкінішке орай. Сол себепті донорлардың көмегіне көп адам зәру. Статистикаға сүйенсек, әрбір үшінші адам өз өмірінде өзге біреудің қанына мұқтаж болады екен. Алдымен бейнесюжет тамашалап алсақ. Қаламыздың тұрғыны Медеубек Сәбетұлы 2016 жылдан бері облыстық қан орталығына келіп, игілікті іс танытып жүр. Осы жылдар белесінде ажалмен күрескен жандарға арашашы болудан таныған емес, адамзатқа екінші өмір сыйлап, шарапат тегізу ұғына білгенге ең қайырымды іс деп бағамдайды ол. 2016-тан бері жылына бір рет қан беріп тұрамын. Енді өзім денсаулығыма да жақсы, бір жағы мұқтаж жандарға да көмек болады. Қазіргі таңда өзім әнім жол апатынан реанимация бөліміне жатқан соң команда жинап 20 адам алып келіп отырмын.
шүкір Аллаға, бәріңізді осындай жаңа қан беруге шақырамын. Бойындағы бір тамшы қанымен бөлісіп, бірнеше адамға өмір сыйлап жүрген тағы бір жерлесіміз Олжас Тұрсынбаев. Облыстық төтенше жағдайлар басқармасында қызмет етеді. Адам жаны мен қауіпсіздігін бірінші орынға қоятын ол, көмекке мұқтаж кісіге қол ұшын созуды азаматтық борышым деп білет. Біздің қызметкер ретінде донор бол өмір сыйла акциясына тұрақты және жоспарлы түрде атсалысу мақсатымыз адамдардың өміріне бейжай қарамай өмір сыйлау болып табылады. 2020 жылдан бастап тұрақты донормын осы Қызылорда қан орталығының әрбір ашық есік күндері және акцияларына келіп қатысып тұрамыз. Қан тапсырудан бас артық қайырымдылық жоқ деп осы мақсатта біз жаңағы қан тапсырып отқан жайымыз бар. Сонымен қатар Қызылорда қала тұрғындарын және қонақтарын тұрақты түрде өздеріңіз және өзге үшін қан тапсырып отыруларға шақырамын. Мейірімді әрекеті арқылы талай жанның өмірін құтқарған азаматтар денсаулықтарын бақылауда ұстап, жиі қан тапсырады. Облыстық қан орталығында қан қоры жеткілікті болғанымен, оны әрдайым толықтырып отыру қажет. Сондай-ақ теріс резус факторы бар барлық қан тобына елімізде сұраныс өте жоғары. Осындай жағдайды ескерусіз қалдырмайтын азаматтарға облыстық қан орталығы қызметкерлерінің алғысы орасан. Қызылорда облыстық қан орталығы негізгі міндеті емдеу мекемелерінің сұранысы бойынша уақытылы және сапалы қан өнімдерімен қамтамасыз ету. Бұл міндетті осы күнге дейін біз абыроймен атқарып келе жатырмыз. Бұл жұмыстың артында донорлық тұр. Қызылорда облысында донорлардың арасында, халықтың арасында донорлыққа деген жақсы көзқарас, жақсы мәдениет қалыптасқан. Жылына 11 мың адамның үстінде қан тапсыруға ниет білдіреді. Соның 20%-дай әртүрлі медициналық себептермен аластатылып, қалғандары қан тапсыруға жіберіледі. Мінекей осы қан емдеу мекемелерінің науқастарға күнделікті қажет болғандықтан, күнделікті донорлардың келіп қан тапсырып тұрғаны қанның қорын бізде алмастырып, толтырып отыруына мүмкіндік береді. Күніне орта есеппен 40-50 донор келеді, соның 35-тейі қан тапсыруға мүмкіншіліктер алып, қанын тапсырады. Қан тапсырмас бұрын біз арнайы инфекциялық ауруларға қан тексереміз. Ол үшін біздің заманауи жаңа медициналық құрал жабдық аппараттарымыз бар, және де дәрігердің сараптамасынан өтеді. Сонан кейін ғана барып қан тапсыруға жіберіледі. Мамандардың айтуынша, орта егде жастағы азаматтардың қан тобына қарағанда, жастардың қан тобы нәтижелі шығады екен, себебі жас ағзадағы қанның белсенділігі де жоғары. Сондықтан дәрігерлер жастарды игі істің бастамасы болуға жиі шақырады. Облысымызда 200-ден астам тұрақты донорлар бар. Тұрақты донор дегеніміз, бұл жылына кемінде 2 рет, 3 реттен артық қан тапсырған донорларды біз есептейміз. Донор болуға еліміздің 18 жасқа толған азаматтарының, денсаулығы жараған азаматтардың барлығы қан тапсыруға мүмкіншілігі бар. Сондықтан да әсіресе жастардың арасында насихат жұмыстарын көп жүргіземіз, донорлыққа шақырамыз. Айта кететін жағдай, адам жасы ұлғайған сайын қосымша ауру сырқаттардың көбейетіні белгілі, сондықтан жастардың келіп бізге қан тапсырғаны құба-құп. Дені сау адам үшін 450 миллилитр көлемінде қан тапсыру физиологиялық жағынан еш қауіпсіз, қалыпты жағдай. Ерлер жылына 6 рет, әйелдер 4 рет қан тапсыруға мүмкіндіктері бар. Қан тапсыру арқылы біз көптеген науқастарға өмір сыйлау мүмкіндігін беретінімізді естен шығармай, қайырымды іске тамшыдай болса да үлесімізді қосқанымыз абзал. Донор болу екінің бірінің қолынан келе бермейді. Осынау қан қызметіне қалтқысыз қызмет етіп келе жатқан барша еліміздегі донорларға алғыс білдіреміз айтулы күні. Қадірменді көрермен, біздің қонақжай төрімізге мейманымызға келіп жайғасқан болатын. Ендеше таныс болыңыздар. Облыстық қан орталығы директорының орынбасары Венера Сансызбайқызы. Студия қонағымен сұхбатымызға арқау болып отырған тақырып донорлық турасында болмақ. Егер де сауал жолдаймын десеңіздер, біздің байланыс телефонымыз экранның төменгі бөлігінде көрсетулі.
Студия төріне қош келдіңіз, Венера Сантыспайқызы. Енді бүгінгі айтулы датаға орай сіздерді шын жүректен құттықтаймыз, өзіңізді, әріптестеріңізді және барша донорлар қауымын. Енді бұл күнді сіздер айрықша атап өтесіздер, түрлі шаралар ұйымдастырып, одан кейін акциялары да жаңадай жол ашып жатады. Осы турасында айтып отырсаңыз жалпы, қандай акция болды бүгін, қандай бастама болды? Енді 14 маусым дүниежүзілік донорлар күніне орай бүгін облыстық қан орталығында донор болу өмір сыйла акциясы ұйымдастырылды. Ол акцияның таңертеңнен бері бізге 100-ге тақау донорлар келіп қан тапсырды өз еріктерімен. Сонымен бірге біз бүгін акция турасында 2022 жыл балалар жылы деп жариялануына байланысты балалар арасында мен болашақ донормын деген сурет салу шарасын ұйымдастырған болатынбыз. Және сол балаларды алып келіп, өз марапатымызды алғыспен, дипломымызбен марапаттадық. Балалар өздері де донорлар туралы, донорлық туралы өз түсініктерін айтып, сондай шаралар ұйымдастырылды. Және де бір қатар мекемелерден келіп қан тапсырған донорларымыз болды. Мынау бүгінгі 14 маусым дүниежүзілік донорлар күнін пайдалана отырып осы барлық біздің өзіміздің тұрақты донорларымыз бар, барлық донорларымызды бүгінгі атаулы мерекемен құттықтағым келеді. Және де осы бізге күн демей, түн демей, мезгілдің уақытына қарамай келіп қан тапсыратын өзіміздің донорларымыз бар. Ол кісілерге ерекше алғысымызды білдіргіміз келеді. Тұрақты донорларымыз бар деп айта өттіңіз. Енді осы айтулы мереке қарсаңында ол кісілерге қандай да бір мадақтама сыйлықтарын бересіздер ме жалпы? Енді бүгінгі іс-шара болсын. Негізі бізде тұрақты жылына бір жыл көлемінде 11 мыңнан аса донорлар қан тапсыруға ниеттенеді. Соның ішінде лабораторлық тексеріс, дәрігердің қарауынан кейін, сияқты аластатылғаннан кейін донорлыққа 20% донорлар аластатылып, қалған донорлар бізде қан тапсыруға жарамды болып есептеледі. Жай әрине бұл тұрақты донор 200-ден аса біздің тұрақты донорларымыз бар. Бұл донорларды өз ішімізде қан орталығы тарапынан әрдайым ынталандырып отырамыз. Және де бұл кісілердің тек қана тұрақты донорлардың денсаулығына да біз беже қарамаймыз. Ол кісілер өткені тұрақты жылына 3 рет келіп, 4 рет келіп тапсырғаннан кейін ол кісілердің лабораторлық тексерістерін, барлық анализдерін қарап отырамыз. Егер де қандай да бір ауытқу болған жағдайда донор қан анализдерінде, онда міндетті түрде аймақтық дәрігерлеріне хабарласып, әрі қарай тексерілуін, одан әрі тексеріліп, нәтижесімен қорытындысын бірге сол емханалармен де жұмыс жасаймыз. Кей жағдайда осы тұрақты донорларымыз, жаңағы біз өзіміз айтып атамыз, тұрақты донорлар деп айтатынымыз, себебі мынау біріншілік донорлар бүгін келді, мысалы, бір туысқанына ауруханаға түскеннен кейін туысқанына келіп тапсыру көбісі, мысалы, бізде донорлар қан тапсыр дегенде бірден барады, дайындықсыз ешқандай келіп қан тапсыруға ниеттеніп жатады. Алайда ол кісілердің анализінде, яғни лабораторлық тексерістерде қан тапсыруға деген жарамдылық болмай жатады. Сондай уақытта біз донорлармен алдын ала бірінші сөйлесіп, дайындықпен келу керектігін барлығын ескерткеннен кейін ол кісілерді қайта шақырып жатамыз. Алдына тұрақты донорларымыз, ол кісілер үнемі тапсырып жүргеннен кейін, ол кісілер жаңағы майлы тамақты жемеуге, және қандай да бір ішімдікті қолданбауға өздерін дайындап жүреді. Өйткені біз мынау жоспарлы немесе шұғыл түрде түсетін сұраныстар болады. Емдеу мекемелерінен шұғыл түрде түскен сұраныстарды, мысалы, бізде қан компоненттерінің ішінде эритроцитарлық қоспа дейміз, ол бізде дайын қорда болады, ал оның сақталу мерзімі 42 күнге дейін. Ал мынау тромбоцит деген клетка бар, қан клеткасы, ол клетканың сақталу мерзімі 5-7 күн. Сондықтан да ол шұғыл түрде дайындалады, мынау аса ірі қан кетулерде тромбоцит, онкогематологиялық науқастарда, онкологиялық науқастарға керек болған жағдайда ол қан компоненті шұғыл дайындалады. Сол уақытта біз экстренно дейміз ғой, шұғыл жаңағы дайындау үшін осы тұрақты донорларымызды шақыртамыз. Күндіз болсын, түнде болсын, сол кісілер келіп қан тапсырып, бізде тромбоцит клеткаларын тапсырып, өз көмектерін беріп жатады. Сондықтан бұл кісілердің анализдері, яғни лабораторлық тексерістері үнемі жаңағы
ауытқу болмайды, жарамды болып жатады. Сондықтан біз енді тұрақты донорларымызды, бізде инфодонор бағдарламасы бар, сол информациондық ақпараттық жүйесі арқылы жұмыс жасаймыз. Сол жүйеде, ақпараттық жүйеде ол база дейміз, біздің инфодонор базасында тіркеліп тұрады. Түсінікті. Демек, жалпы тұрақты донорларыңызды мысалы күн-түн демей керек кезде шақыртып аласыздар, ол кісілер енді әрдайым қол ұшын созуға дайын ғой. Әрине, ешқандай бұл тұрақты донор болсын бізде. Донорлықты айта кететінім, біз қызметкерлер бірінші телефон арқылы хабарласып, ол кісінің тапсыра алатындығын осындай балаға, немесе әйел адамға, немесе осындай науқасқа қажетті дегенде, онда ешқандай халық арасында жоқ, мен тапсырмаймын деген теріс нені алған жоқпыз осы кезге дейін. Әрине болады, енді жұмыс жағдайына байланысты осы қалада емеспін деген себептер болмаса, әрине көмектесуге дайын. Түсінікті. Енді жалпы әрдайым белгілі бір уақытта келіп отырады дедіңіздер, енді жалпы қан орталығы туралы ақпарат берсеңіздер, мамандар, кадр мәселесі барлығы жеткілікті ме өздеріңізде? Қазіргі таңда біз жаңа айта кеттік, 11 мыңнан аса донорлар бізде қан тапсыруға ниеттенеді. Оның ішінде 16 дәрігер бізде қызмет жасайды. Бұл дәрігерлердің арасында трансфузиолог дәрігер, терапевт дәрігерлері бар. Және де орта буын қызметкерлері барлығы толығымен жеткілікті. Ешқандай дәрігерлік дефицит дейміз ғой, ондай жоқ. Енді орталықтың қан қорғандай? Қазіргі таңда енді жаңа айтып кетті, күніне бізге донорлардың саны 50-ге дейін келіп қан донорын болам деген ниеттенушілер келеді. Соның ішінде әртүрлі себептерге байланысты жаңа лабораторлық тексеріске байланысты дәрігер қабылдауынан кейін, немесе жаңағы енді қан тапсыру үшін негізгі көрсеткіштері донор болу үшін міндетті түрде 18 жастан асқан донорлар болады. Және де 2 апта көлемінде дәрілік препараттарды қабылдамау керек, және де ішімдік қолданбау керек, және ешқандай да диспансерлік есепте тұрмайтын, дені сау, және салмағы 50 килограммнан асатын, жаңа айтып отырмыз, әйел кісілерде бала емізетін кісілер, жүкті әйелдер бізде донор бола алмайды. Осы көрсеткіштер егер де бізде базада ешқандай есепте тұрмайтын болса, ол кісілер донор бола алады. Сондай жағдайда біз мысалы кей жағдайда өзі донордан ең бірінші донор келінгенде қан тапсыруға жеке куәлікпен келеді, ол база бойынша тексеріледі, ол базадан егер де ешқандай да диспансерлік есепте тұрмайтындығы белгілі болғаннан кейін дәрігер терапевтке кеңесіне барады. Біріншілік, өйткені дәрігер толығымен анамды жинайды, яғни толық ол кісімен сөйлеседі, кейде болып жатады жаңағы айтамыз, білмей қалып жатады, сондықтан кеше майлы тамақ жеген жоқсыз ба, дәрілік препарат қабылдаған жоқсыз ба, солық барлығы ескерілгеннен кейін дәрігер лабораториялық тексеруге жібереді. Лабораториялық тексеріске жібергеннен кейін донордың біріншілік тексеріс, яғни гемоглобин дейміз, қандағы гемоглобин, ALT деп бауыр анализдерін барлығын тексергеннен кейін донор қайтадан терапевт дәрігеріне кеңесіне қайта жолданады. Яғни сол дәрігердің кеңесіне барлық лабораториялық тексерістер анықталғаннан кейін дәрігер допуск дейміз, біз жаңағы қан тапсыруға рұқсат береді. Бұл қан тапсыруға рұқсат береді, яғни бізде сонымен қатар барлық трансмиссивті инфекция дейміз, қан арқылы жұғатын инфекцияларға толығымен тексеріледі. Негізі өзіміздің мақтанышпен де айтауға болатын шығар, ТМД елдерінде бірінші осы 2 этапты скринингті енгізген Қазақстан. Яғни ол 2 этапты скрининг, ИФА метод дейміз, бізде ИФА әдісі арқылы және ПЦР әдісі арқылы барлық трансмиссивті инфекцияға тексеріледі. Кез келген донор, ол тұрақты болсын, біріншілік болсын, барлығы да әр келген сайын 2 этапты скринингтік тексеруден өтеді. Сол тексерістердің барлығы нәтижесі теріс болғаннан кейін уже донор қан тапсыруға рұқсат болып қан тапсырады. Яғни физиологиялық 450 мл қан тапсырады. Сол тапсырып болғаннан кейін біз қанның әрі қарай уже переработка дейміз, қайта өңдеп, барлығын лейкофильтрден өткізіп, сосын уже қанды беруге дайындаймыз. Тағы бір айта кететін жағдай, осы облыс қан орталығының қауіпсіздік дейді ғой, безопасность қауіпсіздігі бойынша сұрап жатады.
Да, сіздерде барлығы одноразовый дейміз ғой қазіргі. Бір ретті қолданатын ба? Әрине, қазір барлығы да бір ретті қолданылатын. Және бүкіл қан компоненттері лейкофильтрдан өткізіледі 100%. Ол дегеніміз толығымен фильтрдан өткізіліп тазартылады. Және де вирус... Жұқпалы ауру болмай ма деп қорқып жатады ғой, демек жұқпалы аурулар болмай ма деген халық арасында сұрақтар туындап жатады. Сол жағдайда лейкофильтрдан өткіземіз. Және де вирус вирус инактивация дейді, сол вирустан толығымен тазартылады. Бұл да біздің бір нәтиже жаңағы жетістігіміз деп айтуға болады. Сондықтан да қан тапсыруға да, қан құйғанда да еш қорықпай жаңағы науқастарға айтуға болады ол жөнінде. Түсінікті. Енді жалпы адам ағзасында қанша литр қан болады? Енді біз өзіміз орта есеппен жаңағы 4,5-5 литрге дейін деп айтамыз, бірақ дене салмағына қарай адамның әр адамда өз жеке дене салмағына қатысты болады. Соның ішінде 450 миллилитр ғана сіздер аласыз. Физиологиялық ол норма. Yeah. Физиологиялық қалыпты. Біз бұл қан алғаннан кейін біз науқастарға, донорларға айтамыз, міндетті түрде су ішіңіздер, оны қайтадан орнын толтырыңыздар, себебі бұл қан екі жаңадан клеткалар пайда болады. Біз жаңа ескі клетканы алғаннан кейін өзі қан түзілімі дейді, ол жаңа клеткалар пайда болып отырады. Сол клеткалар арқылы қанның қоры қайтадан өзі организмде жаңарып отырады. Негізі статистика бойынша айтылынады, қан тапсырған адамдар, қан тапсырмаған адамға қарағанда 5-7 жыл ұзақ өмір сүреді делінген. Демек, адам ағзасына өте пайдалы. Өте пайдалы. Сонымен қатар, 40 жастан асқан кісілер, бізде донорларымыз өздері, тұрақты донорларымыз әсіресе келіп айтып атады. Екі айдан кейін тапсырып тұрсам, өзімді жеңіл сезінем. Ұйқымыз қанып, таңертең ерте тұрып, жеңілдікті сезінеміз деп, біз енді донорлар арасында да сауалнамалар жүргіземіз. Қандай да бір пайдасы, зияны туралы сауалнамалар жүргізгенде көбіне осы тұрақты донорлардың пайдасын ғана айтылады. Түсінікті. Енді қан тапсырған адам қанша уақыт дәрігер бақылауында болады? Қан тапсырғаннан кейін мына негізі ер адамдар әрбір 2 ай сайын тапсырады. Әйел адамдар физиологиясына байланысты әрбір 3 ай сайын тапсыруға мүмкіндік бар. Егер де қан компонентінде, қан клеткаларында қандай да бір өзгеріс болатын болса, біз жаңа айтып кеттім, аймақтық дәрігерге жолдаймыз, әрі қарай тексерілуін бақылаймыз, арнайы эпидемиолог дәрігері бар оған, ама сол кісі бақылауында кейде тексерілу керек болса, әрі қарай жолдаймыз. Болмаса, оны келесі келгенінде, 2 айдан кейін келгенде қан анализін қайта тексереміз. Түсінікті. Енді біздің аймағымызда, жалпы өңірімізде осы донор болу деген мәдениет қалай жақсы қалыптасқан ба негізі? Әрине, донор болу мәдениеті қазіргі, айтар едім, жастар арасында өте жақсы қалыптасқан. Бізден сауалнама жүргіземіз, агитациялық жұмыстар жүргіземіз біз. Яғни жоғарғы оқу орындарына, орта буын оқу орындарына барып, донорлық туралы агитацияларды жүргізгенде ешқандай да қарсылық жоқ. Бәрінде азаматтық парыз, яғни борышым деп санайды, жас кісілер болсын, үлкен кісілер болсын, ондай ешқандай қан тапсырмаймын, мен ол зиян деген ондай естіген жоқпыз. 18 жастан асқан кез келген азамат қан тапсыруға мүмкіндік бар. Иә, оның ішінде жастардың үлесі жоғары дейсіз ғой бүгінде. Енді тағы да айта кетер едім, мынау бізде қан тапсырған донорлардың ішінде көбіне ер азаматтар көбірек тапсырады. Енді өзімізден іштен де анализ жасаймыз, өзімізде қорытынды, жылдық қорытындымен жасаған кезде бізде мысалы әйелдердің үлесі 35-40% болатын болса, ал ер азаматтардың үлесі 60-65%-ға дейін жоғары. Сондықтан да мына біз сонымен қатар бізде тек қана тұрақты біріншілік донорымыз емес, бізде мынау мекемелермен жұмыс жасаймыз тығыз. Яғни құқық қорғау органдары, медицина қызметкерлері, ол кісілер бізде базада тұр. Яғни ол кісілерді қандай да бір ірі қан кетулер болған жағдайда қорда тұрады дейміз бе? Ол кісілерді қай кезде де звондап шақырған жағдайда ол кісілер мекемесімен келіп акцияларын жасап, немесе өздері келіп басшысынан бастап кеп тапсырып ататын кісілер бар. Сонымен бірге мына Қызылай қоғамымен бірге жұмыс жасаймыз. Ол кісілер де бізге
Қызылай қоғамы ұйымдастыру шараларын, донорларды ынталандыру шараларын жасап бізбен бірлесіп жұмыс жасайды. Және де барлық осы облыс бойынша көшпелі жағдайда қан дайындаймыз, қан алу акцияларын өткіземіз. Барлық аудандарға барып, бізде көшпелі жағдайда бригада барып, сол жақтан қан алу ұйымдастырушылары болады. Венера ханым, енді бізге көрермендерімізден қоңырау келіп түскен екен. Тыңдасақ сауалын. Қайырлы күн көрермен. Саламатсыздар ма? Бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Мен құрылда болса, Қарлас аудан Алдасу ханым қабылдым. Есім Қарлас Байрат, тұрыс группай неолик. Кейін имамға сұрағым байып, мен ұрсат бұрынлай қан тапсырамын, бірақ қан тобымды білмейді екенмін да мен. Сотына қалай донор боламын, соны білгім келеді. Сотын салмағыма қарасаң, салмағым менің өзім 85-90-ға артып салмағым. Сотын қан тобымды қалай білемін, соны білгім келеді ол. Мен донор болғым келеді, бірақ қан тобымды білмеймін дейді, қалай білсем болады? Әрине, біріншілік келген кезде бұл кісі қан орталығына келгенде, ең бірінші біз жаңа айттым, лабораториялық тексеруге барған кезде бірінші міндетті түрде қан тобын біле аламыз. Ол қан тобын анықтау үшін бізде 5 минутқа дейін экспресс-тест дейді, ол жаңа шұғыл дайындалады. Және де жаңағы анализдердің барлығы экспресс-әдіспен анықталады. Оны ешқандай да күтіп, оны несі керек жоқ. Оған келсе, қан орталығына жеке куәлігін алып келсе, қан тапсыра алады. Бірақ та бұл кісі бірінші топ мүгедегі міндеді. Енді бірінші топ мүгедегі болса, бізде ол жаңа инфодонор бағдарламасы 2013 жылдан бастап бізде жұмыс жасайды. Бұл инфодонорда бағдарламасына барлық есепте тұратын донорлардың тізімі уже белгіленіп тұрады. Сондықтан да ол егер бірінші топ мүгедегі болса, ол диспансерлік есепте, яғни диспансерлік есепте болғандықтан ол тапсырылмайды бұл кісі. Бірақ қан тобын біліп, қан орталығына келсе, қан тобын біліп беруге болады. Түсінікті. Енді қазіргі таңда қай қан тобы жалпы тапшылығы сезіліп жатады? Осы қан топтар туралы ақпараттандырып өтсеңіз. Енді көбіне бізде мынау қан тобынан положительный дейді, яғни оң немесе теріс резусты донорларымыз. Бізде айта кететін болсақ, қан тобы резус теріс донорларымыз аз. Ол негізі тек қана біздің облыс бойынша емес, бүкіл әлем бойынша негізі теріс группа, теріс тобы бар, резус теріс тілігі бар донорлар өте аз. Сондықтан да бізде мынау теріс қан тобы резус теріс донорлар өте тапшы. Сондықтан да кейде біз науқастар түсіп жатқан кезде, ол кезде біз айтамыз, туысқандарын алып келсеңіздер, себебі бірге туған анасы немесе бауырлары болса, сол кісілердің қан тобы сәйкес болып жатады. Сондай жағдайда біз туысқандарына айтамыз, келіп қан тапсырсаңыздар болады деп. Болмаса өзімізде жаңа айтып кеткендей база бар, инфодонор базасында тіркеліп тұрған донорларымызды шақыртамыз, сол кісілер келіп бізде қан тапсырып кетеді. Түсінікті. Енді 18 жасқа толған жастардың көпшілігі енді донор болым келеді деп жатады, бірақ оған кей жағдайда ата-аналары қарсылық туғызып жатады. Онда жағдайлар кездесті ме сіздерде? Енді бүгінгі осы бүгін туған күні болған бүгін акциямызда 18 жасқа толған бала ер жігітті бүгін келді қан тапсыруға өз ниетімен тапсырғысы келетінін. Енді біз ол апасымен бірге келді, апасымен рұқсатын алдық, бірақ та баладан біз ер жігіттен мен 18-ге толдым ғой, енді өзім шешемін ғой деген жауапты да алдық. Бірақ әрине ата-анасына бір ескерттік, осылай балаңыз ниеттені бартыр деп еді, ешқандай қарсылық болған жоқ ата-ана тарапынан да. Сондықтан өте қуанышты жағдай, олай келіп бізге өзім донор боламын, өзім тапсырам деп өзі ниеттеніп, кеше 13 күні туған күні болған, бүгін қан тапсыруға келіп отыр. Түсінікті. Енді Венера ханым, осы бізді тікелей эфирді көріп отырған көрермендеріміз осыдан кейін донор болғым келеді деп жатса, ол кісілер не істеу керек? Енді орталыққа бармай тұрып қандай дайындық жүргізу керек? Сол туралы ақпараттандырып өтсеңіз. Енді донор болғысы келетін біз айтамыз, 2 күн бұрын майлы тамақ жемеу керек, қуырылған тамақтарды жеуге болмайды дейміз. Және де рационда жұмыртқа, яғни белок препараттары, белок тағамдары болмау керек, ақуызды тағамдарды көп жеуге болмайды. Және де ешқандай да дәрі қабылдамау керек, және ішімдіктер қолданбау керек. Сонан кейін бізде
ана түнгі жұмыста жұмыс жасайтын кісілер түнде сменнен шығып таңертең келіп атады. Ол 8 сағат ұйқы болмаса да біз ол донорлыққа қарсы көрсеткіш. Және 6 ай көлемінде шетелде болмау керек. Шетелге шықпаған болу керек. Және 50 килограммнан салмағы жоғары болу керек. Сонымен қатар ешқандай диспансерлік есепте болуға болмайды. Осы көрсеткіштер болмаса келіп қан тапсыруға болады. Түсінікті. Енді сөз соңында алдағы уақыт еншісіне қойып отырған жоспарларыңызбен де бөлісе кетсеңіз. Алдағы жоспарларымыз өте көп. Донорлар арасында жаңағы әртүрлі іс-шаралар, акциялар ұйымдастырылу жоспарымыз бар. Және мына тұрақты донорларымызды да ынталандырып, өз тарапымыздан әртүрлі акциялар, көшпелі жағдайда немесе жаңа айтып кеттік, ертең қыркүйек айынан бастап жоғары орта оқу орындарына барып, жаңа кісі айтқандай, көбісі бізде қан тобын білмей жатады. Соған байланысты өзіміз рұқсат алып, қан топтарын анықтауға. Бірінші қан тобын біліп алса, ол балалар содан кейін бізге келіп қан тапсыруға ниеттене алады. Сондай шаралар жүргізілуі жоспарлануда. Және де көшпелі жағдайда қан алу іс-шараларында ұйымдастырамыз. Және өз тұрақты донорларымызға осы акциялар ұйымдастыру, донор болу өмір сүру акцияларын, ол бізде үнемі тек қана донор күні емес, ол бізде үнемі ұйымдастырып тұратын шара. Түсінікті. Енді әрі қарай жалғасын табады ғой демек? Әрине, жалғасын табады. Түсінікті. Венера ханым, енді уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Әрине, жасап жатқан жұмыстарыңыз әрдайым жемісті болсын. Аман сау болыңыз. Өзінше, өзгелер көзінше, өзгере қаласын.
эфирдегі бағдарламамызды одан арқарай жалғастырамыз. Қанды топ-топқа бөлі жүйесі 2009 жылдар ақ пайда болған екен. Қанның негізі 4 топы бар, олардың ішінде ең көп таралғаны 2-ші топ. Сондай ақ өзіңіздің қандай қан топында екеніңізді білу аса маңызды. Сонымен қатар сіздің қан топыңыз мінез қалыптастырушы фактор болып табылады. Ол өзіңіз туралы өзіңіз ойлағаннан да көп ақпарат береді екен. Ендеше толығырақ бейнесюжеттен тамашалап алсақ. Бірінші топ. Бұл неандерталдықтар дәуірінен бері сақталып қалған көне қан тобы. Сол дәуірде адамдар көбіне жануарлардың етімен тамақтанатын болған. Сол себепті ағуызға толы ет, емдәмі дәл осы қан тобы бар жандарға жақсы келеді. Бірінші топтағы адамдар болмысынан көшбасшы. Олардың белгілі бір жайтты алдын ала болжап білуі кез келген қиындықтан кедергісіз шығуға мүмкіндік береді. Тек бұл адамдардың жауапкершілігі төмен келеді. Сондықтан бұл топтағы адамдар жетістікке жеткісі келсе, дәл осы кемшілікті қолға алғаны жөн. Бірінші топтың адамдары белсенді қозғалуы керек. Бұл олардың ұзақ өмір сүруіне көмектеседі. Сонымен қатар олар рухани мықты болып келеді. Тумысынан көшбасшы, өмірге әрқашан құштарлықпен қарайтын жандар. Дегенмен өздеріне айтылған сынды ұната қоймайды, өте ауыр қабылдайды. Есесіне олар кездескен қиындықтардан қорықпайды, мойымайды және бір ерекшелігі түрлі адамдармен тез тіл табысып кете алады. Екінші топ кейінірек пайда болды. Бұл кезде адамдар егіншілікпен айналыса бастаған. Сондықтан да бұл топтағы адамдар түрлі тамақтану рационында өздерін жақсы сезінеді. Олар кез келген қиындыққа тез бейім келеді, әрі даукес емес. Сондай-ақ екінші топтың адамдары кіммен болсын тез тіл табысып кететін, түрлі тіл білетін жандар. Сонымен қатар олар ерекше ұқыпты, жүйелі істі қалайтын және өте жоғары ұйымдастырушылық қабілетке ие болып келеді. Мінездері өте жайлы болғандықтан кез келген ортаға сіңісіп кетеді. Мінездеріндегі және бір ерекшелік қиналса да, күйзелсе де сыртқа білдірмеуге тырысады. Әдетте бұл топтағы адамдардың көзі мен жүрегінде ақау болады. Сондай-ақ бауыр жұмысына да бейжай қарамаған абзал. Үшінші топ. Жер беті суық ауа райына көше бастаған кезде пайда болған. Аптап ыстықтан бірден суық атмосфераға ауысқан кезде қанның құрамына өзгеріс енеді, мутация басталады. Бұл топтағы адамдардың ерекшелігі сол, олар шектен тыс төзімді келеді. Олар асқан зергер және білікті хирург бола алады. Сондай-ақ өмірі істеп көрмеген істі керемет тындыра алатын қасиетке ие. Үшінші топқа жататындар нағыз шығармашылық адамдары. Жан дүниесі қиял мен фантазияға бай. Оларды өзі кіріскен іске барынша қолдануға тырысатын. Алайда бір кем түсі өте тұйық адамдармен тіл табысуы қиын болып келеді. Сырт көзге сабырлы көрінгенмен олардың ішінде алай-дүлей дауыл соғып тұрады. Бұл топтың адамдары асқазан және инфекциялық ауруларға шалдыққыш келеді. Төртінші топ – ең сирек кездесетін әрі жаңа қан тобы. Ол шамамен 1000 жыл бұрын пайда болған. Төртінші топтағы адамдардың иммунитеті мықты, енді жұққан түрлі ауруға төтеп бере алады. Алайда олар есту мүшесі, тері, буын және сүйек ауруларынан зардап шегуі мүмкін. Бұл қан тобының иелері таптырмас ұйымдастырушылар. Мінезі адал, ақкөңіл болып келетін бұл жандар әрқашан көпшіліктің ортасында жүреді. Бір кереметі адамдарда ешбір алаламай араласатын болғандықтан олар кез келген ортаның ішінде бойы озық тұратын отырыстың гүлі болып келеді. Өз денсаулығыңызды сақтау мақсатында қан тобын білу үшін сараптама жасатқаныңыз артықтық етпейді әрине. Себебі қан адамның маңызды ішкі сұйықтық ортасы болып табылады. Тікелей эфирдегі бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Жаз мезгілінде бетіміз күн сәулесінің әсерінен майланып кетеді. Беттегі ұсақ тесіктер шаң тозаңға толып, безеу шығып бөрте бастайды. Мұның алдын алу үшін не істеу керек, оны бейне ақпараттан бірге біліп алсақ. Құлпынай. Бірнеше құлпынайды езіп, бір ас қасық қаймақ не айранмен араластырыңыз. Таза бет терісімен мойынға жағып, 25 минуттай жата тұрыңыз. Содан соң жылы сумен жуып, иіс май жағыңыз. Бұл маска құрғақ теріге игі әсер етеді. Ал бетіңіз майлы немесе жартылай майлы болса, құлпынайды сұлы қауызы не онмен араластырып маска жасауға болады. Жүзім қара өрік. Бұл жидектер майлы теріні жақсы тазартады. Жұмыртқа, ақуызын көпіршітіп алыңыз. Бір ас қасық жүзім не қара өрік жұмсағын ақуызбен араластырыңыз. Масканы теріге жағып 15 минуттан кейін салқындау не жылы сумен жуу керек. Үнемі жүзім шырынымен жуынып тұрсаңыз, әжімдеріңіз жазылады. Ол үшін жүзімді екіге бөліп бетке жағу керек. Мұны күніне 2-3 рет қайталаған абзал.
Орам жапырақ, жаңа пісіп жетілген орам жапырақты ұсақтап кесіп қойыңыз. Жұмыртқаның ағын көпіршітіп, орам жапырақпен араластырыңыз. Масканы бетке жағып, 20 минуттан кейін жылы сумен жуып тастаңыз. Маска бетті тазартып, безеу бөртулерді емдейді. Алмұрт. Кішірек үккішке орташалау алмұртты үгіп, бірнеше ас қасық айран немесе йогурт қосып араластырыңыз. Бұл маска майлы бетке арналған, оны теріге жағып 15 минуттан кейін салқындау сумен шайып тастаңыз. Нәзік тері үшін алмұрт жұмсағын сығып алған жөн, шырыны бізге қажет емес. Қоспатым құрғақ болып кетсе, кішкене сүт қосуға болады. Масканы теріге жағып 10 минуттан кейін ақ желкен қайнатпасына суланған мақтамен сүртіп тастаңыз. Бетті жасарту үшін де алмұрт көмектеседі. Бір шай қасық қаймақ пен зәйтүн майын бір ас қасық крахмалмен араластырыңыз. Қоспаны бетке жағып, үстінен тазарған, майда етіп кесілген алмұрт тілімдерін қосып, қолыңызбен басып тұрыңыз. 15 минуттан кейін жылы сумен жуыңыз. Бұл бет терісіне өте жақсы әсер етеді. Шие. 2 ас қасық шие шырынына крахмал қосып араластырыңыз. Қоспа ботқаға айналуы керек. Оны бетке жағып, 20 минуттан кейін салқын суға суланған мақтамен сүртіп тастаңыз. Бұл маска беттегі ұсақ тесіктерді кішірейтіп, теріні жылтырата түседі. Бұл қоспа майлы және қалыпты бет терісіне арналады. Теріні тазарту үшін шиеден маска дайындау керек. Ол үшін бірнеше шиені езіп, бір шай қасық бал мен лимон шырынын қосыңыз. 15 минуттан кейін салқын сумен жуып тастаңыз. Жоғарыда аталған маскаларды пайдаланғаннан кейін міндетті түрде бетке ылғалдандырушы иіс май жағу керектігін ұмытпаңыз. Біз ұсынған ақпар кәделеріңізге жарайды деген ойдамыз, ал біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды әдеттегідей әсем әнмен жалғаймыз. Арнадан алыстамаңыздар. Басқа бәрін сатып аламыз көңілің.
тікелей эфирдегі бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінде қоғамдық талқыға жиі түсетін тақырыптардың бірі тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі. Алаңдатарлығы еліміз бойынша елдерге жасалатын қысым көрсету деректері жыл сайын азаймай отыр. Отбасындағы кикілжің, қапияда орын алатын қылмыстар түрінің алдын алу мақсатында 13 мен 21 маусым аралығында зорлық-зомбылыққа жол жоқ республикалық акциясы басталған болатын. Бұл акцияның маңыздылығы неде, мән-жайы туралы студиямызға келіп жайғасқан мейманымыздан сұрап білетін боламыз. Ендеше таныс болыңыздар. Қалалық полиция басқармасының жергілікті полиция қызметі әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобының аға инспекторы Алмара Чешеева. Қадірменді көрермен, тақырып төңірегінде қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар, біз сіздермен байланысамыз. Студия төріне қош келдіңіз, Алмара ханым. Енді жаңа айтып өткенімізде зорлық-зомбылыққа жол жоқ акциясы күні кеше бастау алды. Бұл акцияның мақсаты неде, маңыздылығы не, сол туралы айта өтсеңіз. Иә, сәлеметсіздер ме, құрметті студия, сәлеметсіздер ме, көрермендер. Жаңа аталып өткендей, 2022 жылдың маусым айының 13 мен 21 аралығында, яғни 9 күнге созылған, отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жол жоқ деген акциямыз республика көлемінде басталып жатыр. Кеше алғашқы бастамасы болды. Бұл отбасындағы зорлық-зомбылыққа жол жоқ акциямыздың басты мақсаты тұрмыстық, отбасылық зорлық-зомбылықтардың алдын алу, жолын кесу, болдырмау болып табылады. Өздеріңізге белгілі, мынау Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырза айтып өткендей, 2022 жылдың наурыз айында өзінің халыққа жолдауында айтып өткендей, тұрмыстық зорлық-зомбылықты туғызатын, яғни отбасында тұрмыстық зорлық-зомбылықты туғызатын азаматтар үшін, яғни агрессорлар, құқық бұзушылар үшін жауапкершілікті бұрынғыдан да қатайта түсу қазіргі кезде қолға алынып отыр. Мұның өзі мемлекетіміздің тарапынан отбасындағы зорлық-зомбылықты жою, оны болдырмауға осыншалықты көңіл бөлініп жатқандығын көруімізге болады. Өздеріңізге белгілі, ата заңымыз Қазақстан Республикасының конституциясының бірінші бабында айтылғандай, мемлекетіміздің ең қымбат қазынасы адам, адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары болып табылады. Сондықтан да қазіргі біздің дамушы елдердің қатарындағы біртұтас зайырлы мемлекетіміздің болашағы үшін әрбір азаматтың, әрбір әйел азаматшалардың өздерінің бас бостандықтарының болуы және олардың өзінің құқықтары мен міндеттерінің білуі бұл мемлекетіміздің болашағы үшін маңыздылығы өте зор болып келеді. Әйтсе де қазіргі кезде балаларға және аналарға, әйелдерге жасалып жататын зорлық-зомбылықтардың түрлері әрине кездеспейді емес, қоғамымызда кездесіп жатады. Бұл акцияның және біздің Қызылорда қалалық полиция басқармасы, жергілікті полиция қызметі, учаскелік полиция инспекторларымен және әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобы инспекторларының басты мақсаты осындай зорлық-зомбылыққа ұшыраған азаматшылармен тікелей жұмыс істей отырып, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу болып табылады. Және жыл басынан бері осы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу бағытында бірнеше деген іс-шараларымызды ұйымдастырып келеді. Жыл басында айтатын болсақ, бізде қаңтар айында тұрмыс іс-шарасы ұйымдастырылды. Одан кейін қаңтар айынан кейін профилактикалық бақылау іс-шарасы ұйымдастырылып, бұдан кейін мына отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жол жоқ атты акциямыз басталып жатыр. Акция 13 күні басталып, 21 маусым күніне дейін созылады, 9 күнге. Және осы 9 күн бойы бізде әр күнге өзіміздің жоспарлаған іс-шараларымыз бар. Сол іс-шара өзінің оңды нәтижесін береді деген үміттеміз. Мәселен, тоқтала өтсеңіз, қандай іс-шаралар бар? іс-шара барысына тоқталып өтетін болсақ, өздеріңізге белгілі, біз кеше 13 маусым күні облыстық әкімшілік ғимаратында брифингке қатысып, бұл іс-шараның жалпы мақсаты, атауы және оның барысында атқаратын әрекеттер, іс-шаралар туралы жалпы түсінік айтылып өткен болатын, тағы да қайталап өтейін. Біздің іс-шарамыздың алғашқы бастамасы кеше 13 маусым күні басталды. Сағат 16:30 шамасында біз дағдарыс орталығынан бастадық. Бұл жерде дағдарыс орталығында Жандос Смаметов мырзаның ұйымдастыруымен осы жерде әйелдер кеңесінен, білім беру ұйымынан, дәрігерлер, денсаулық сақтау ұйымынан,
Және сол территорияда орналасқан 8-ші мектептің қызметкерлерінің қатысуымен іс-шарамыз болып өтті. Бұл іс-шараның басты мақсаты, мысалы, дағдарыс орталығына кімдер барады? Бұл жерге отбасында зорлық-зомбылық көрген аналар мен балалар барады. Яғни баратын жерлері баспанасы болмаған балалар мен аналардың паналайтын жері. Міне біз кеше 13-ші маусым күні осы орталықта болып, осы жаңа айтылып өткен білім беру, денсаулық сақтау, әйелдер кеңесі жөніндегі ұйым және Тұсмағамбет мырзаның ұйымдастыруымен осы жерде біз өзіміздің кездесуімізді ұйымдастырып, сол жерде аналардың мұң мұқтаждары тыңдалды, және аналарды толғандырып жүрген мәселелер көтерілді. Бұл іс-шарамыздың алғашқы күні болатын. Осы жерде біз, мысалы, бұл жерде паналап отырған аналар өздерінің толғандырып жүрген мәселелерін қозғады. Және оны айта кететін болсам, аналардың арасында, мысалы, жұмыссыз аналар да бар. Бұл жерде жалпы 160-қа жуық, жыл басынан бері 160-қа жуық жаңағы шағымданушы сол жерге барып паналап отыр. Оның 116-сы кәмелетке толмаған балалар, ал 44-ті әйел азаматшалар болып келеді. Бұл жерде көбінесе, атап айтатын болсам, 90%-ға жуық аналар жұмыс жасайды. Олар өздерінің осы жерде тұрып, өздері тамақты бәрін осы жерден тамақпен қамтамасыз етіледі арнайы, педагогикалық, психологиялық көмектермен, құқықтық көмектермен қамтамасыз етіліп, сонымен қатар бұл кісілердің өздерінің тұрақты жұмыс орындары бар болатын болса, күндіз жұмыс орнына барып, өздерінің қызметтерін атқарып, осы жерде паналап тұра беруіне молынан мүмкіншіліктер бар. Иә, демек, дағдарыс орталығына барып пана сұрайтындардың қатары көп пе негізі бізде қазір? Иә. Биылғы жылмен айта кететін болсақ, енді жыл басынан бері, осы 2022 жылдың басынан бері жалпы 160 адам барған. Оның айтып, жаңа айтып өткенде 16-сы кәмелетке толмаған балалар, яғни бұл жерге барған, паналап барған аналардың балалары ғой енді. 44-ті әйел азаматшалар болып келеді. Сосын осы жерде тағы бір көтерілген проблема, ертең жазғы каникулдың уақыты ғой қазір. Алда жаңа оқу жылы басталады, Алла қаласа, бір 2 жарым айдан кейін. Сол уақытта балалардың киімі қалай болады, оқу құралдарымен қалай қамтамасыз етеміз деген жаңа жұмыссыз аналар өздерінің проблемаларын көтерді осындай. Сол уақытта білім беру ұйымының кісілері өздерінің тұжырымды жауаптарын берді, және бұл жерде, сол жерде орналасқан 8-ші мектептің тәрбиесі жөніндегі меңгерушісі болды. Бұл балалар осындай проблемалар айтылған кезде аналар тарапынан сол жердегі жаңағы балаларды мектепке жол деген акция басталады бізде 42 айы жақындаған уақытта. Сол акцияның аясында осы балалардың тізімдері алынып, мектепке қажетті құралдар мен оқу киімдері мен қамтамасыз етілуге көмек беретіндіктерін айтып жеткізді. Түсінікті. Енді біздің аймағымызда, облысымызда жалпы осы тұрмыстық зорлық-зомбылық деректері қаншалықты жиі тіркеледі? Статистикалық мәліметтер не дейді? Иә. 2022 жылдың басынан бастап алатын болсақ, мысалы бізде былай ғой. Ең бірінші жәбірленуші тұрмыстық зорлық-зомбылық көрген кезде 102 арнасына хабарласады. Осы жерде жәбірленушінің хабарламасы тіркеліп, осы оқиға басына қалалық полиция басқармасы, жергілікті полиция қызметінің бөлімінің учаскелік полиция инспекторлары және әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобының инспекторлары оқиға орнына келеді. Оқиға басына келгеннен кейін жәбірленушімен ашық түрде сөйлесіп, мұң мұқтажын тыңдап, арыз жазған жағдайда арызын қабылдайды. Егер де жәбірленушінің денесінде дене жарақаты бар болатын болса, сол жерде сот медициналық сараптамасын тағайындауға қаулы береді. Осы қаулы тағайындалғаннан кейін, сараптаманың қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 73-1 бабы бойынша, егер де жәбірленушінің денесінде жеңіл дәрежедегі дене жарақаттары бар болатын болса, 73-1 бабымен әкімшілік хаттама рәсімделеді құқық бұзушыға. Егер де жәбірленушінің денесінде оның еңбекке деген қабілеттілігін біршама уақытқа дейін тұрақты түрде жоғалтатындай болмашы дәрежедегі қасақана келтірілген жеңіл дәрежедегі жарақаттар болатын болса, онда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 73-2 бөлігімен әкімшілік хаттама рәсімделіп, хаттама сотқа жолданады. Бұл жерде бұл соттың қаулысымен бұл жерде
екі тараптың татуласуына байланыс іс тоқтатылуы мүмкін, немесе қажетті қылмыс құрамының, немесе құқық бұзушылықтың құрамы болмауына байланысты қылмыс тоқтатылуы мүмкін іс. Болмаса құқық бұзушылыққа 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Керек жағдайда 15 тәулікке дейін қамаққа алынады құқық бұзушы. Немесе егер де құқық бұзушы ішкілікке салынып, отбасылы болуға ешқандай бет бұрысы болмай ішкілікке салынып, алаңыз күн бетінде дәрежеде болса, мәжбүрлік емдеу орындарына дейін апаруға тиісті міндеттемелер алады біздің тарап. Алмара ханым, қазір бізге кешіріңіз сөзіңізді бөлгеніме қоңырау келіп түскен екен көрермендерден. Ендеше сауалын тыңдасақ, қайырлы күн көрермен, сіз эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Мен Құрылтау облысы қармасыдан Алдасбайханнан, Кәрібас Байрат, бірінші группа жөрейін. Да, бүгін жақсы тақырып қозғап отыр екенсіз, зорлық зомбылық дегенге. Мысалы, мен өз ойым бірінші осы зорлық зомбылыққа арақтың кесірі ме деп ойлаймын осы. Көп деген ер адамдар арақ ішіп алып қыз келіншектерді не істедім деп ойлағандарын білмей жатады. Сондықтан да осы арақты ең бірінші құрту керек деп ойлаймын. Түп тамырынан жою керек. Мысалы арақты мысалы көлік айдап авария болған тапта естіп отырмыз. Сондықтан да осы арақ мәселесі құрыса барлық қыз келіншектеріміз де барлық аман болады деп ойлаймын. Қыздарымыз да жеңгелеріміз де аналарымыз да аман болсын. Тек қана еліміз тек қана тыныш болсын. Осы мәселені айтқым келеді менде. Рахмет сізге көп-көп. Біздің тұрақты көрерменіміз әрдайым осылай эфирді жібермей қарап отырады. Сізге алғысымыз шексіз, осылай белсенді болып отырыңыз. Енді жаңа айтып өткендей, Алмара ханым, көбіне ішімдіктің кесірінен болып жатады дейді. Енді сіздерге тіркеліп жатқан оқиғалар, деректердің негізгі себеп-салдары қандай, соған да тоқтала өтсеңіз. Иә, осыған да тоқтала өтейік. Жаңа көрерменіміз айтып өткендей, өте өзекті мәселе айтып өтті. Иә, қазіргі кезде мысалы тұрмыстық жетіспеушіліктің салдарынан, әлеуметтік жетіспеушіліктің салдарынан, енді бұл спирттік ішімдіктің салдары деп қоя салмауымыз керек. Спирттік ішімдікті нешін ішет ер азаматтар нешін ішет, оның да белгілі бір себептері болады. Мысалы тұрмыстық жетіспеушіліктің салдарынан, әлеуметтік жетіспеушіліктің салдарынан, тұрақты жұмыс көздерінің жоқтығынан, иә, өкінішке орай ер азаматтарымыз ішкілікке салынып кететін жайттар да бізде кездесіп жатады. Сол ішкілікке салынып, спирттік ішімдікті шамадан тыс қолданған уақытта ары қарай отбасына келгеннен кейін не болатыны да баршамызға белгілі. Ол отбасына келгеннен кейін әрине ол отбасындағы әйел азаматша да әрине күйінгеннен кейін, бала шағасын ойлағаннан кейін бұл жерде ер азаматқа жаңағы өзінің ойларын айтып, ішпеу керектігін айтып, әрине бұл жерде жанжалдар туындайды. Осы жанжалдың кесірі айқайға ұласып, айқайдың аяғы тіптен бір шаңырақтың шайқалуына дейін әкеп, тіптен жаутөңкез балалардың, жетімсіреген балалардың тіптен көбейіп кетуіне де әкеп соғып жатады. Бұл жерде де көбінесе ол кісілерге де түсіністікпен қарап, бұндай жағдайлардың себебін іздеп, мысалы біздер осындай кісілерді тұрақты жұмыс көздерімен қамтамасыз ету үшін, отбасын сақтап қалу үшін тиісті орындарға да бірнеше рет ұсыныс хаттарын жолдап, осындай отбасылардағы асыраушысы, яғни ер азаматты бір жұмыс көзімен қамтамасыз етсек деген ұсыныс хаттарды жолдаған болатынбыз. Және де тағы бір жайтты айтып өткім келеді. Осындай жайт бізде мына Мерей мөлтек ауданында, өкінішке орай аты жөнін айта алмаймын, сол кісі болды, әйелі қайтыс болған. Қазіргі таңда екі ер бала, бір қыз баланы өсіріп отыр. Осы кісі де осындай тұрақты жұмыс көзінің жоқтығынан ішкілікке салынады, құмар ойындарын ойнап, үйге тіптен түнгі мезгілде достарын ертіп келіп, таңғы біраз уақытқа дейін отыратын күндер де болды. Біз ол кісілермен тығыз байланыста болып, әкімшілік хаттамалар да рәсімделді. Одан кейін біз зерттей келе осы мәселенің түпкі жағын, жұмыссыздықтың салдары әсіресе, бұл семьяда қыз бала тәрбиеленіп жатыр. Анадай достары келетін болса, мысалы ішкілікке салынған достары келетін болса, ол қыз баланың болашағы қалай болады? Осы мәселе толғандырғаннан кейін біз өзіміздің басшылығымызбен ақылдаса келе, осы біздің қалалық полиция басқармасына қоғамдық іспен айналысатын азаматтарды қоғамдық іспен байланыса отырып қызметке аламыз.
Олар мысалы, қаламызда бөлінген 15 учаскелік полиция пункттері бар ғой. Осы учаскелік полиция пункттерінің ішінде қоғамдық жұмыспен кіші қызметкер ретінде сол жерге жұмысқа қабылданады. Сол жерде жұмыспен айналысатын біздің қоғамдық іспен айналысатын қызметкерлер де бар. Міне, жаңағы Мерей Мөлтек ауданындағы жаңағы азаматты біз осындай қоғамдық іске тартып, тұрақты жұмыс көзімен қамтамасыз ету үшін қазіргі таңда құжаттарын жинақтап, бір жағынан тұрақты жұмыс көзі болсын, бір жағынан отбасына сәлде болса өзінің көмегі тисін, ішкіліктен арылсын деген оймен осы отбасына өзіміздің көмегімізді беруді ойлап отырмыз. Және қажетті құжаттарын қазіргі таңда жинақтап жатырмыз. Демек, сіздер негізге алып отырған отбасыларды әрдайым бақылап отырасыздар, мысалы ай сайын болсын, бақылап қарап отырасыздар ғой демек. Біздің 2022 жылдың басынан бастап бізде 670-ке жуық азамат қорғау нұсқамасына алынған. Яғни қорғау нұсқамасы алынады. Бұнда неге? Қай жағдайда қорғау нұсқамасына алынады азаматтар? Яғни ол отбасында белгілі бір азаматтардан зәбір көрген уақытта психологиялық зорлық-зомбылық, экономикалық немесе жаңа сексуалдық зорлық-зомбылық көрген уақытта қорғау нұсқамасына алынады азаматшалар. Осындай азаматшалардың саны 2022 жылдың басынан бастап 670-ден астам азаматша қорғау нұсқамасына алынып, егер де осы қорғау нұсқамасының талаптары бұзылатын болса, яғни талаптары бұзылатын уақытта біз ерекше ол кісінің мінез құлық қорғау нұсқамасына алынған азаматтың мінез құлқына ерекше талаптар белгілейміз. Осындай ерекше талап белгіленген адамдардың саны 160-қа жуықтап отыр қазіргі кезде бізде. Содан кейін мысалы біз осындай отбасылардың тұрғылықты мекенжайларын аралау барысында қалалық полиция басқармасы, жергілікті полиция қызметі, ювеналды полиция бөлімшелерінің инспекторларымен бірлесе отырып, отбасында ата-анасы ішкілікке салынған отбасылар кездесетін болса, сол отбасына тәрбиеленіп жатқан балаларға өз тарапымыздан көмек беру үшін, оларды бақылауда ұстау үшін, бала психологиялық қатты травмаға ұшырамау үшін, баланың жағдайы дұрыс болу үшін қолайсыз отбасы ретінде қалалық полиция басқармасына тізімдік есебіне алынады қолайсыз отбасы санатымен. Міне осындай санатқа алынғаннан кейін міндетті түрде ол отбасы бақылауда болып, апта сайын реттік іс-шаралары учаскелік полиция инспекторларымен бірге отырып, міндетті түрде ұйымдастырылып отырады. Түсінікті. Енді осы өздеріңіз тарапынан ұйымдастырылып отырған рейдтік шаралар болсын, профилактикалық шара болсын, акция болсын, осылардың барлығы өзінің нәтижесін беріп жатыр ма? Жалпы жыл сайын жаңада статистикалық мәліметтеріне дейді азайып жатыр ма, немесе көбейу үстінде ме, сол туралы айтсаңыз? Жыл басынан бері жаңа атап өткенде бізде тұрмыс іс-шарасы, профилактикалық бақылау іс-шарасы, міне қазіргі айтып өткенде отбасылық зорлық-зомбылыққа жол жоқ, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу іс-шаралары ұйымдастырылып келеді. Жаңа айтып өткенде іс-шараның аясында бізде алдағы бір аптаға өзіміздің жоспарлаған жоспарымыз да бар. Және де оң нәтижесін беріп отыр ма деп сұрақ қойдыңыз. Мысалы, бұл іс-шараның барысында біз қолайсыз отбасы ретінде тіркеуге алынған бізде тұрғын бар. Үшінші учаскелік полиция пунктінің аймағына қарайды. Осы тұрғын жалғыз басты ана бар бізде. Ол семьясында 6 бала тәрбиелеп отыр. Жалғыз басты ана өзінің жалдамалы пәтерде тұрады. Және ол жер пәтер деуге де келмейді. Аядай ғана бір жатын бөлме, одан кейін кішкене ғана асханасы бар. Біз тексеру жұмыстарын жүргізіп барып, осы жерге телевидениемен бірге барған болатынбыз. Телевидениемен бірге барып, ол жерде жаңа кісінің хал жағдайын білген уақытта ол кісі 35 мың теңге пәтерге төлейм деді, ал өзінің алатын айлығы 60 мың. Сосын пәтерді көрген уақытымызда пәтерде балалардың оқуына, жатуына, жатын бөлмелері қамтамасыз етілмеген, сабаққа дайындалуға арнайы бөлмелер жоқ, аядай ғана бір жатын бөлме. Оның іші де сол кезде сүрілмен барған кезде тараканға толы, жаңағы зиянкес жәндіктерге толып, үйдің иістеніп жаңа ылғалдан терезелердің сынып, осындай жағдайлардың көріністердің куәсі болдық. Міне осындай қолайсыз отбасы тіркелген және отбасылық жағдайы төмен осындай отбасыны біз арнайы телевидениемен түсірілімге түсіріп, тиісті орындарға осындай осы көп балалы анаға тұрақты тұрғылықты пәтермен қамтамасыз етілсе, әлдеқайда қаражаты жаңағы
жалақысы көп, жұмыспен қамтамасыз етілсе, алты бала өсіріп отыр ғой, сол алты баланың болашағы үшін президентіміз биыл атап өткенде 2022 жыл балалар жылы болып отыр ғой, сол балаларға жағдай жасалса деген өзіміздің ұсынысымызды жоғары тұрған өкілеттік орындарға жолдадық. Және ол семьяға өзіміздің тарапымыздан азынаулық азық-түліктерімізбен бірге барған болатынбыз. Бұл түсірілім бізде Қоғам ТВ телеарнасынан жарыққа шықты. Мүмкін тұрақты көрермендер оны көріп отқан болар деп ойлаймын. Енді тұрмыстық зорлық-зомбылықтың негізі төрт түрі бар екен. Ол күш көрсету, психологиялық, жыныстық және экономикалық сияқты негіздер бар. Енді бұл төрт түрінің біздің аймағымызда қайсысы өте жиі тіркеледі? Зорлық-зомбылықтың жаңа өзіңіз айтып отырсыз, төрт түрі. Психологиялық және тандық болып бөлінеді негізі. Психологиялық деп отырғанымыз, мына көрермендерге түсініктірек болу үшін айтып өтейін. Психологиялық зорлық-зомбылық дегеніміз, мысалы ер әйеліне сені ұрамын, өлтіремін, жоямын жаңағы деп қорқытуы, бір күні ұрып кетемін, баланы тартып алып кетемін деп осылай ауызша сөздермен қорқытып, психологиялық жағынан травма беруі, психологиялық. Ал тандық зорлық-зомбылық дегеніміз, ол шын мәнінде ұрып, зорлық-зомбылық көрсетуі. Ал экономикалық зорлық-зомбылық деп отырғанымыз, бұл экономикалық зорлық-зомбылық, мысалы, ақшасын тартып алу, мысалы айтқанда, жұбайының ақшасын тартып алу, жаңағы отбасында кикілжіңдерден кейін ақшасын тартып алу, киім-кешектерін жиып алып, өртеп жіберу. Мысалы, қоғам болғаннан кейін әртүрлі жағдайлар кездесіп жатады. Ақшасын бермей қою, киім-кешектерін алып өртеп жіберу, немесе үйдің таласқа түсуі, үйді бөлісе алмай жатуы ажырасқан кісілердің. Міне осылардың барлығы экономикалық зорлық-зомбылық болып табылады. Ал төртінші түрі бұл сексуалдық зорлық-зомбылық деп табылады, болып табылады. Бұл сексуалдық зорлық-зомбылық деп отырғанымыздың өзі бұл тұлғаның жыныстық тиіспеушілігіне қарсы жасалған зорлық-зомбылықтың бір түрі болып табылады. Қазір кезде бізде кездесіп жататын зорлық-зомбылықтардың түрлері тандық және психологиялық зорлық-зомбылықтар кездесіп жатады. Психологиялық зорлық-зомбылық жаңа айтып өттім ғой, ұрамын, бір күні баламды алып кетемін, өлтіріп кетемін, көшеде көріп, үйге барып сені жаңағы сыртыңнан өртеп жіберем деген сөзбен айтылып жатады міне, осындай нәрселер сөзбен айтылып жатады. Бізде психологиялық жағынан ол кісіге жаңағы кері әсерін беріп жатыр. Міне осындай жайттер кездесіп жатады. Ал егер де тандық зорлық-зомбылық кездесіп жатады, ол жағдайда бізде жаңа айтып өткендей денеге болмашы түрде қасақана жеңіл дәрежедегі жаңағы дене жарақатын түсіретін болса, болмашы түрдегі жеңіл дәрежедегі қасақана дене жарақатын түсіретін болса, Қазақстан Республикасына әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 73-ші, 73-1, 73-2 бөліктерімен жаңағы әкімшілік хаттама рәсімделіп, ол сотқа жолданады. Егер де денеге түскен жарақаттың мөлшері ауыр дәрежеде болатын болса, онда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106-шы баптарымен іс қозғалып, ары қарай тергеушілер айналысады онымен. Бұл күрделірек мәселе болып келеді ол кезде. Ауыр дене жарақаттары болған жағдайда. Түсінікті, Алмара ханым, енді уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Сонымен қатар мазмұнды сұхбат болды деп ойлаймыз, өйткені біздің көрермендеріміз бірнеше дүниеден ақпараттандырып қалды әрине. Енді осы зорлық-зомбылыққа жол жоқ акциясы аясында нәтижелі шығады деген ойдамыз. Бұйырса өзіңізбен тағы да жолығатын боламыз. Амандықта, саулықта болайық. Мақабат бар екенін мойын.
тікелей эфирдегі ақпаратты танымдық бағдарламамызды өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Кітап дегеніміз алдыңғы ұрпақтың артқы ұрпаққа қалдырған рухани өсиеті. Кітап оқудан тыйылсақ, ой ойлаудан да тыйылар едік. Бұл қазақтың белгілі қаламгері Ғабит Мүсіреповтің сөзі. Кітапты таңдап талғап оқи білу, оны түйсіну, өмір қажетіне жарата білу әрбір адамның білігі мен білімін, пайымы мен парасатын айқындайтын алғы шарттардың бірі. Ғылым білімге құштар, жастайынан кітап оқуға ынтызар бала, болашақта білімді де алғыр, шығармашыл азамат болып өсері хақ. Осы орайда назарларыңызға кітап қана айдарын ұсынамыз, алыстамаңыздар. Сәлем, достар! Эфирде кез келген шығарманың мазмұнын 5 минутқа сыйдырып, мазмұндап беретін кітап қана жобасы. Кітап қоржындарыңа тағы бір тамаша туындыны қосу үшін бізбен бірге болыңдар. Бүгін біз қазақ фэнтезиінің атасы Таупық Рымжановтың Зайтын қарауғаштың еллігі атты шытырман оқиғалы ертегі повесін мазмұндаймыз. Ерте-ерте-ертеде ғылым мен өнер дамыған Жақұт деген қала болыпты. Халқы өте бақытты. Ғажап шаһарды Таңасар деген патша билейді екен. Оның Мұхит деген ақылды өзірі, Алупаспан деген ғыламасы, және Әукебай деген ержүрек батыры болыпты. Таңасар патшаның Ерден деген ұлы, Әукебай батырдың Зайтын қарулаш деген қызы бар. Екеуі де әскери өнерді жетік меңгеріп, күреске шыққанда Зайтын қарулаш Ерденді жеңіп кетеді. Қыздан жеңілгеніне намыстанған Ерден, екеуміз қайта күресейік. Жеңілсем, зиялылардың соңғы патшасы сыртырнақтың қолы болайын деп ант беріп қояды. Сол кезде жер беті гүрілдеп, ғайыптан сыртырнақ зиялының жиені басүйек пайда болып, Ерденді алып кетуге келеді. Зайтын қарлығаш садақ атып, жебесін зиялының кеудесіне тегізеді. Зиял жерге құлағанда айнала қара түнекке оранып, қала қирап қалады. Сол сәтте алып қыран ұшып келіп, қирандылардың астынан Ерденді іліп алады да, зиялылардың соңғы ұрпағы мерт болғанда Ерден тіріледі. Зиялыларды 17 жасында ержүрек Зайтын қарлығаш жеңеді деп айтып ұшып кетеді. Зайтын қарлығаштың әкесі Әукебай, ол 17 жасқа толғанша қаладан алыста, табиғат аясында еркін өсіреді. Зиялылармен алысуға дайындап, жаңа әскери машықтар үйретеді. Қыздың Қыланкөк деген өзі бапта жүрген жүрік аты болады. Соны мініп атасынан мұраға қалған 40 құлаш жебе мен өзінің 7 мүксемелі қылышын алып сапарға шығады. Жолда алдымен Шақат Сиқырдың баласы мен, сосын оның өзімен кездеседі. Екеуін де өлтіріп, осылардан қорлық көріп, тоз-тозы шыққан Кенже Ахмет байдың елін құтқарып қалады. Кезінде Алпаспан ғылама айтқандай, Зайтын қарлығаш арыстанмен алысып, жолбарыспен жылысатын кезге келеді. Жер дүниенің билеушісі табиғат патшамен кездесіп, Ерденді құтқару үшін Ақдем ғыламаны құтқару керек екенін түсінеді. Табиғат патша оның Қыланкөк тұлпарына 40 күндік жолды бір күнде жүріп өтетін қасиет сыйлап шығарып салады. Зайтын қарлығаш жер саяхатына аттанады. Жолда сыртырнақтың баласы Қаражал кездеседі. Оны жеңіп, кеңірдегіне дейін жерге соғып кетеді. Содан соң батыр қыз бұған қарсы шыққан көп зиялылармен шайқасады. Зайтын қарлығашқа Ақдем ғыламаның ақ иек қырандары, арыстандары және басқа да жануарлары көмекке келеді. Зиялыларды жоқ қылып, енді сыртырнақтың інісі Көкжалға қарсы тұрады. Сөйтіп батыр қыз Ақдем ғыламаны тауып құтқарады. Бұл кезде зиялылардың басшысы сыртырнақ нәресте кейпіне еніп тірі қалады. Ол Зайтын қарлығаштың қолындағы соңғы жебені ұрлап алып, адамдарды қыл қылмақ екен. Сыртырнақ Жортуыл деген батырды азғырады. Жортуыл бар шындықты Таңасар патшаға айтып келеді. Патша жалған жебе беріп жібереді. Алданған сыртырнақ мен адамдарды жоятын болдым деп Зайтын қарлығашқа атылады. Сонда батыр қыз зиялылардың дәл жүрегіне көздеп шын жебемен атып жібереді. Сыртырнақ зиял жерге құлайды. Осылайша Зайтын қарлығаш Ерденді құтқарып
үлкен той болады. Ақылты патша мен Ержүрек батыр, олардың балалары және Жақыт қаласының тұрғындары ұзақта бақытты ғұмыр кешіпті. Зайтын ғарылғаштың ерліктері ұнады ма? Онда тәпті толық оқып шығыңдар. Ал мен 5 минут арнаған әр көрермендеріме алғыс айтамын. Және келесі кездескенше сау болыңдар деймін. Қадырменді көрермен, тікелей эфирдегі бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Күн сайын жағымды жаңалық пен танымдық ақпарат ұсынатын Қайырлы күн Қызылорда бағдарламасымен бірге болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Айыржан Қайратқызы, амандықта, саулықта жүздескенше. Сен мені ойлайсың ба, ойлайсың ба жаным?